Ассалому алейкум, алқалаған әлеумет. Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет таңы. Студияда Динара Кунафина. Жариашы Дастан Мырсалым. Біз бастаймыз. Әлқисамыз Ақштан бастайық. Флорида штатында Милтон дауылы кезінде 16 адам опат болды. Шығанақта біраз дүниенің астан кестеңі шыққан. Билік алапат түлей желдің осылай соғатын ескертіп, халықты құлағдар еткенмен шығын көп. Олардың саны уақыт өткен сайын артып барады. Себебі қираған үйлер мен үйінділер астынан мәйіттер табылып жатыр. Желдің екпіні 160 шақырымға жетті. Штаттың бірнеше аумағын су басса, метеорологта желдің екпіні 260 шақырымға жетуі мүмкін деген еді. Бірақ жағалауға жеткен дауыл бәсеңдеген. Жергілікті билік алдын ала хабарлап, бір апта бұрын мектептердің барлығын тоқтатып, эвакуациялық зоналарды белгілеп, егерде сіз эвакуациялық зона А, Б-да болсаңыз, онда дереу басқа қалаға көшіңіздер, эвакуацияға барыңыздар. Одан бөлек біздің шелтерлер, яғни мектептер шелтер ретінде бұл жерде ерекше сондай ураганға, штормға шыдамды етіп салынған, сол жерге келген азаматтарға тамағымен, қажетті жағдайлармен жалпы негізінен өмірін сақтап қалуға көмектесті. Штат губернаторы Рон ДеСантис халыққа көмек көрсетілетінін айтып, аймақты тез арада қалпына келтіретінін уәде етіп отыр. Қазіргі уақытта келтірілген шығындарды есептеу жұмыстары жүріп жатыр. Бұған дейін сала мамандары дауылдан келетін шығын көлемі 50 миллиардтан 170 миллиардқа дейін жетуі мүмкін деп болжаған. Айта кетейік, Флорида штаты бір айда екі рет алапат дауылдың астында қалды. Ал оның алдындағы Хелен 230 адамның өмірін қиған еді. Ақштағы дүлей дауылдар президенттік сайлауға айтарлықтай әсер етуі мүмкін. Хелен мен Милтонның ойран салуы ел ішінде өткір саяси тартыс туғызды дейді Washington Post газеті. Жалпы қысқа мерзім ішінде Америкада екі жойқын дауылдың соғуы үкіметке сынақ болды. Басылымның есебі бойынша табиғи апат салдарын жою Камала Харрис үшін ерекше маңызға ие. Себебі ол Дональд Трамп қарағанда өзін тұрақты лидер ретінде көрсетуге тырысып бағуда, ал экс-президент болса, ағы әкімшілігін тиімсіз әрекеттер үшін қатаң сынға алды. Сондықтан мұндай жағдай сайлаушылардың дауыс беруіне әсер етуі мүмкін деп жазады Washington Post. Израиль Бейрутты бомбалап 22 адам қаза тапты. Бұл туралы араб елінің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Тағы 117 ливандық жараланған. Негізі Израиль әскері Хизбола қозғалысының өкілі Вафик Сафаны нысанаға алған, бірақ ол аман қалды. Хизбола да қирап жатқан жоқ. Израиль жаққа 190-ға жуық зымыран атты. Естеріңізге сала кетейік, Израиль қыркүйек айының аяғынан бері Ливан астанасы Бейрут пен елдің оңтүстігін дамылсыз бомбалап жатыр. Израиль Газа секторында адамзатқа қарсы әскери қылмыс жасады. Тақауда Біріккен ұлттар ұйымы еврей еліне осындай айып тақты. Ұйымға қарасты тәуелсіз халықаралық тергеу комиссиясының баяндамасы бойынша Израиль әскері қақтығыс аумағында медициналық мекемелерге, дәрігерлерге шабуылдау, азаптау және қасақана кісі өлтіру әрекеттерін жасаған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мәліметі бойынша кейінгі бір жылда Газада 1000-ға жуық дәрігер қаза болған. Шекаралардың жабылуы себепті 10 000-нан аса науқас Газадан шыға алмай қалған. Бұдан бөлек комиссия Израиль мен Хамаста тұтқындарды азаптау бойынша да айыптап отыр. Таяу шығыстағы қақтығыс пен Ақштағы алапат дауыл әлемдік нарыққа әсер етті. Ақшта тұтыну бағасының индексі жарияланды. Қыркүйек айының қорытындысы бойынша оның жылдық мәні 2.4%, бұл алдын ала жасалған болжамнан 0.1%-ке жоғары. Тұтыну индексі жария болған сәтте биткоин бағасына да бірден әсер етті. Аталған криптовалюта 1%-ға төмендеп 60.500 доллардан саудалана бастады. Бірақ сарапшылар блокчейн нарығы жыл соңына қарай қайта қарқынауы мүмкін деп болжайды. Ал біздің елде базалық мөлшерлеме өзгермейді. Қаржы сарапшыларының болжамы осы. Қазан айының басында Қазақстан қаржыгерлері қауымдастығы дәстүрлі сауалнамасын жүргізген. Оған қатысушылардың 75%-ы базалық мөлшерлеменің сақталатынын пайымдайды. Ұлттық банкі базалық мөлшерлемені 14.25% деңгейінде қалдыратындай салмақты себебі бар. Ол инфляциялық қауіптердің сақталуы дейді Қазақстан қаржыгерлері қауымдастығының сарапшысы Рамазан Досов.
Базалык мөлшерлеменин сакталууна 3 фактор әсер этүү мүмкүн. Биринчиси бюджет шыгындарынын улгайуу. Себеби бюджетибиз әлеуметтик салаларга ыңгайланган. Сонун бирге тургун үй коммуналдык чарбачылык саласында реформалар жүргүзүлүп жатыр. Осунун әсеринен биртиндеп коммуналдык кызматтардын кымбаттап жатканы байкалады. Экинчи, өзгө дө кызматтардын багасы өсө түшкөн. Үчүнчү себеп теңгенин долларга шаккандагы багамдын кубулууу. Биыл елде доллар айтарлықтай өсті. Қор нарығындағы америкалық валютаның қазіргі орташа бағамы 490 теңге 84 тиын. Доллардың құны әлсін-әлсін көтеріліп тұруы экспорттаушы мемлекет үшін қалыпты жағдай, дейді экономист Сапарбай Жобаев. Себебі жалпы ішкі өнімнің 1/3 бөлігін сыртқа шығарып отырғандықтан экспорттаушыларды ынталандыруға көбірек көңіл бөлінеді. Біздегі доллардың бағамына не әсер етеді дегенде, мәселен, теңгенің осы долларға бағамына. Бірінші, біздің төлем балансымыз, яғни экспорттың, импорттың арақатынасы. Біздің экспортымыз көбейсе, біздің теңгеміз бір қалыпты болады. А егер де экспорттық тауарларымыздың бағасы, мұнай, метал, жаңа газ, ұн, бидайдың бағасы төменге түссе, бүгін күнде сәл төмендеп тұр, сонда біздің жаңа төлем балансымызға түсетін валютаның көлемі азаяды да, а бізде теңгенің көлемі бір қалыпты болғаннан кейін жаңағы теңгенің бағамы төмендей береді. Доллар өсті. Оған қаржы саласының сарапшысы не дейді? Зум арқылы бізге экономист Айбар Олжай қосылды. Армысыз? Айбар мырза, сонымен себеп қандай? Қайырлы күн. Жалпы енді сол 470-490 коридоры өз теңгенің өзі нарықтық құбылатын алып болар деп болжаңа бұл. Сол қазір өзінің сол нарықтық теңгенің ең жоғарғы шегінде тұр. Енді қазір мұнай бізде қандай неде? Деңгейде бареліне 77-78 негіз сол жатыр. Сол кезде теңгенің өзінің қазіргіде нарықтық бағасы 480-490 айналасында болу керек. Сондықтан қатты бір бізді ішкі құнсыздану жүріп жатыр деп есептеуге болмайды. Бұл кішкене әрбір кеше мысалы 360 миллион долларын саудасы жасалды. Қазақстан қор биржасында осы теңге доллар жұмында бүгін қанша шығады? Егер мысалы мемлекеттік ұлттық қордан конвертациялар басталса, онда кішкен доллар сату көбейетте, ол қайтадан теңгенің өзінің жағы 485-486 деген позициясына қайтып оралуына ықпал етуі мүмкін. Бірақ қатты бір доллар өсіп кететіндей әлемдік белгілі бізді бір итеріп тұрған ешқандай бір сыртқы қысым жоқ. Өйткені сыртқы енді нелерде биржаларда қандай да бір біздің экспорттық тауарларымыздың бағасы құлдырауы, құлауы ешқандай байқалған жоқ. Металл енді өзінің жаңағы индексінде мұнай баррелі тіпті өсіп кетуі мүмкін. Өйткені мысалы Иран мен Израиль арасында қақтығыс белгілі бір үлкен масштабқа ауысатын болса, онда мұнай міндетті түрде өсетін болады фьючерстер. Сондықтан сырттан бізге келіп жатқан не жоқ, тек қана енді рубль ол юаньның дефицитін оның құны құлдырауда. Себебі Қытайда жаңа жыл болды, юань дефицит Ресейге келмей қалды. Ал Ресей қазір рубльдің нарықтық құнын доллар арқылы емес, юань арқылы шығарады, а долларға курс арқылы келеді. Сондықтан ол жақта да кішкене рубльдің құлауы байқалғандықтан бізге де сәл кішкене ғана әсері болды деп есептеймін. Енді осы қаржыгерлерде мынандай сөз бар ғой, бәрі сатып жатқан кезде өз затыңызды сатпаңыз, бәрі сатып алып жатқан кезде сатып алмаңыз. Осы сәтте теңгені долларға ауыстыруға асығатындар көбейеді. Не айтасыз? Енді ең жоғарғы мәнінде сатып алу ол сізді шығырға апарады. Төмен мәнінде сатып алып кейін жаңағы көтерілуін күту олар не сізді бір пайда алып келуі мүмкін. Қазір доллар өзі жоғарғы мәнінде деп айтуға болады. Сондықтан дәл қазір сатып алу кейін конвертациялар басталып түсіп кеткеннен кейін теңгенің құны мысалы түсіп кетсе онда шығын болуы мүмкін. Сондықтан қазір енді доллар сатып алудың қажеті жоқ. Мысалы 470-ге түсіп жатса онда алсаңыз болады. Айбар мырза, жалпы қаражатты бір валютамен сақтау дұрыс па, әлде бірнеше шетел валютасын сатып алып қою дұрыс па? Қалай ойлайсыз? Енді ол барлық қаржыгерлердің осы жерде сөздері бір жерден шығады. Мультивалюталық корзина болу керек, оның ішінде доллар болу керек, юань болу керек, евро болу керек. Сол кезде жаңағы біреу құлағанда біреу міндетті түрде өседі, тепе теңгерім бар. Егер мысалы ақшаңыз көп көлемде болса, осылай сақтаған дұрыс әрине. Егер ақшаңыз көп емес және оны теңгеде қорқатын болсаңыз, онда теңгеде ұстай тұрған әрине дұрыс. Өйткені сіз жаңағы курстың құбылуынан ұтылып қалмайсыз. Енді осы доллардың қымбаттауы бұл бюджетке тиімді дейді сарапшылар. Бұл солай ма негізі? Солай, өйткені біздің сыртқы бюджетке келетін трансферт, мысалы бізге бюджетке теңге ақша жетпей қалады, сол кезде трансфертті біз ұлттық қордан аламыз.
ұлттық қорда мысалы 1 трлн десек, бұл 2 миллиард доллар деген, мысалы 1,5 трлн 3 миллиард доллар. Осы 3 миллиард долларды біз доллар күйінде аламыз да, енді оны Қазақстан қор биржасына алып келеміз де, теңгеге айырбастырамыз. Сол кезде мемлекетке жаңа бюджеттің шығындары көбірек жету үшін, әрине оған доллардың кішкене қымбаттау болғаны керек. Ол үкіметке керек. Үкімет сонда жаңағы аз долларды қорытып ұлттық банктен теңгеге барынша көп жаңағы өзінің шығындарын жаба алады. Үкіметке шын мәнінде қазір енді доллардың осы 490 деңгейде болып тұрған әрине конвертация кезінде әрине пайдалы, бірақ биржа оған мүмкіндік бермейді. Үкімет қалай көбірек долларды теңгеге айырбастай бастайды, сол кезде доллардың бағасы түсе бастайды. Айбар Мырзен, көп талаңдататын сұрақ қой, доллардың қымбаттауы шағын және орта бизнеске қалай әсер етеді? Ол біздің жаңағы импорттық тәуелділігімізге көбірек байланысты, біз қаншалықты импортқа тәуелдіміз. Шағын және орта бизнестің төрт түрі бар, енді әр моделі біреуі импортқа ешқандай қатысы жоқ, жаңағы өзімізден жаңағы отандық шикізатты өндіріп, жаңағы оны өңдеп сатса, оларға ешқандай не жоқ, қиындық жоқ. Таза импортқа тәуелді импорт сырттан тауар алып оны сатып отқан мысалы шағын және орта бизнесіне әрине олардың өскені тиімсіз, өйткені олар сатып алатын тауардың бағасы қымбаттайды. Тиісінше олардың мына жақта бағаны көтереді. Ол кезде жаңағы олар кішкене жаңағы бәсекелестікке қабілетті болмайды, себебі олар бағаны әр тиын сайын түсірген сайын жаңағы мысалы маркетплейстерде арзандап сатсаң сені бірінші позицияға шығарып сен көп болады. Сондықтан оларға әрине доллардың төмен болғаны тиімді. Енді осы ұзақ мерзімді перспективада теңге мен доллардың арақатынасы қалай өзгереді? Енді сарапшылар ешқашан аяқ баспайтын сұрақ қой, өйткені ешкім білмейді оны, тіпті сарапшылар ғана емес, осы федерал резерв системасы немесе ұлттық банк басшылары да білмейді қалай болып кетеді. Мұнайдың бағасы қалай болып кетеді мысалы ешкім білмейді, болжай алмайды. Мысалы бұл нелер, Goldman Sachs болсын, басқалары болсын, халықаралық валюта қорлары, дүниежүзілік банк болсын, олар 3 жылдық, 2 жылдық қана мерзімге болжайлады да, өйткені алда қандай мысалы үлкен геосаяси жағдайлар болып кететінін білмейді. Сондықтан оны ешкім айта алмайды сізге, бірақ енді қазіргі мұнайдың 80-70 доллар барреліне жағдайында біздің осы теңгеміздің негізгі құны осы 470-495 аралығында тұру керек. Мұнай құласа, онда теңге бірден құлайтын болады. Мен соны ескертемін. Сондықтан сіздерге мұнайдың бағасына қарап отырсаңыздар, ол бір аптадан кейін теңгенің бағасына әсер ететін болады. Сондықтан мұнайдың бағасына қарап отырыңыздар. Жаңа ғана айтып қалдыңыз ғой, халықаралық сауда серіктестерге экспорт пен импортқа әсері қалай болады, сөз соңында осыны айтып кетсеңіз. Доллардың қымбаттауы біздің импорттық көлемді ұлғайтады. Енді бір зат алғанымен 10 долларда бағасы қымбат болса, оның ақшалай сомасы өсе түседі. Сондықтан доллардың қымбаттауы біздің импорттың жалпы сомасын өсіруі мүмкін. Екіншіден мұнай қымбаттаса, ол біздің экспорттың жалпы сомасын өсіреді. Өйткені біз бір баррельді қымбатырақ сатамыз. Ол кезде біздің экспорттың жалпы сомасы өседі. Осы екі арақатынас, импорт пен экспорт арасындағы арақатынас, мысалы, сальдо жағымды ма? Егер импортымыз, экспортымыз көп болса, онда сальдо біз үшін жағымды болады. Импорт көп, экспорт аз болса, сальдо бізге теріс болады. Сальдо теріс болған жағдайда теңгеге әрдайым қысым болады. Өйткені ол кезде долларға деген, сыртқы валютаға деген сұраныс көбірек болады. Өйткені импорт көп, ал экспорт көп болса, керісінше бізге доллар көбірек түсе бастайды, біз оны көбірек теңгеге айырбастай бастаймыз. Онда керісінше теңгенің позициясы күшейеді. Сондықтан біздің экспорт теңгеге жақын, жалпы теңге осы қалпында болу үшін біздің экспорт әрдайым біздің импорттан 1-2 позиция жоғары тұру керек. Бізде қазір енді экспорт жоғары, ол өйткені мұнайдың жоғары бағасына байланысты. Мұнай түсіп кетеді ма, 30 доллар болып қалады ма барреліне, онда біздің экспорт түгел құлайды да, онда импорт асып кетеді, ол кезде біздің теңгеміз мысалы қинала бастайды. Қадірлі көрермен, бізге Zoom арқылы тікелей байланыста сұхбат берген Айбар Олжай болатын экономист. Ал біз ары қарай жалғастырайық. Динар енді мана сарапшымызды айтып өтті, доллардың құбылуы бір есептен мұнай бағасына байланысты. Қазір Wall Street-тің бірнеше инвестициялық банктері, соның ішінде Goldman Sachs және Morgan Stanley мұнай бағасын төмендеткен. Citigroup қаралтынның құны 2025 жылға қарай барреліне шамамен 60 долларға дейін арзандайды деп болжап отыр. Сейсенбіде ақштағы сауда сессиясында мұнайдың әлемдік бағасы 5%-дан астамға өсіп, бірақ кейін нарықтағы баға тұрақтанған кезде қайта төмендеді. Америкалық жеңіл шикі мұнайдың бағасы және Brent маркалы мұнай фьючерстері сейсенбіде 2%-дан астам өскен. Статистика мұнай бағасының күн сайын құбылып тұрғанын көрсетіп отыр. Ал бұған не себеп? Фаризадан білейік. Шартарап айдарында Фариза Жанғанаева. Фариза, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет әріптестер, шынымен де әлемдік нарықта мұнай бағасы құбылып тұр, ол жөнінде шартарапта айтып беремін.
Өткен аптада мұнайдың әлемдік бағасы айтарлықтай өсті. Ал апталық өсім жылдық рекордқа жетті. West Texas Intermediate мұнай фьючерстерінің қараша айының жеткізілімі 9%-дан астам өсті. Бұл 2023 жылдың наурызынан бергі ең үлкен апталық өсім. Ал желтоқсанда жеткізілетін Brent маркалы мұнай фьючерстері 8%-дан астам өсті. Бұл 2023 жылдың қаңтарынан бергі ең үлкен апталық өсім. Сондай-ақ Saudi Aramco мұнай алыбы нарықтағы құбылмалықтың өсуіне жауап ретінде азиялық сатып алушылар үшін мұнайдың негізгі бағасын көтерді. Компания азиялық тұтынушылар үшін араб жеңіл шек мұнайының ресми сату бағасын 0,190 долларға көтеріп, алдыңғы нарықтық күтуден 0,165 ақш долларынан асып түсті. Бұл түзету баррелінің бағасы қазір аймақтық анықтамалық деңгейден 2,12 долларға жоғары екенін білдіреді. Әлемдік биржаларда да мұнай бағасының өсуі байқалады. Лондон Айс биржасында Brent маркалы мұнайдың баррелі 0,143 долларға қымбаттап, 78,105 долларға жетті. Ал Нью-Йорктегі NYMEX-те Light маркалы мұнайдың құны 0,167 долларға көтеріліп, барреліне 74,138 долларға жетті. Мұнай бағасының болашақ тенденциясы мұнай экспорттаушы елдер ұйымының, яғни АПЕК мүшесі Ирандағы жағдаймен тығыз байланысты. Өткені оның күнделікті шикі мұнай өндірісі шамамен 3,2 миллион баррельге тең. Бұл әлемдік өндірістің 3%-ы. Биыл Иранның мұнай экспорты кейінгі жылдардағы ең жоғары деңгейге көтерілген. Күніне шамамен 1,7 миллион баррельге жетті. Ал мұнай бағасының болашақ тенденцияларына келетін болса, қазірде әлемдік нарық Иранның мұнай нысандарының жойылуы мүмкін деп алаңдап отыр. Кейбір сарапшылар Израиль Иранның экспорттық нысандарына немесе мұнай өңдеу зауыттарына шабуыл жасау арқылы кек алуы мүмкін деп қорқады. Мұнай экспорттаушы елдер ұйымының ай сайынғы есебіне сәйкес Иран әлемдегі ең ірі мұнай өндірушілердің ондығына кіреді. Осы жылдың тамыз айында өндіріс көлемі күніне 3,277 миллион баррельге тең болды. Ал кешегі Милтон дауылы соққанға дейін ақшта жанармайға сұраныстың артуына байланысты мұнай бағасы шамамен 2%-ға өсті. Дүлей дауыл салдарынан ондағы жанармай құю бекеттерінің 1/4 бөлігінде бензин таусылған. Brent фьючерстері таңғы 11:26-ға дейін барреліне 78,120 долларға дейін 1,162 долларға, яғни 2,1%-ға өсті. Ал ақш West Texas Intermediate мұнайы 1,148 долларға өсті. АКШ әлемдегі ең ірі мұнай өндіруші әрі тұтынушы. Бұл ретте елдің мұнайға деген сұранысын арттыра алатын процесте Қытай жеке секторды дамытуға жәрдемдесуге бағытталған заң жобасын жариялады. Бұл елдің экономикалық құлдырау жағдайында инвесторлардың сенімін арттырудағы соңғы қадамы. Я, бұл өте мұқият қадағалайтын нәрсе. Жанармай құю бекеттерінде бензин бағасы қазір орташа есеппен 3,118 доллар. Көптеген штаттарда 3 доллардан төмен. Әрі бұл қатып қалған сан емес, әлі де өзгереді. Сондай-ақ ақшта газдың төмен бағалары сақталады. Әлемдегі нарықтың бағасы осылай. Әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Фариза, ақпаратыңызға. Біз ары қарай жалғайық. Динара, осы тұста Қазақстан жаңа мұнай дәуіріне көшуге әрекет жасап жатыр. Ол дегеніміз әлемде сирек металға сұраныс артып келеді. Себебі мұндай металдар ғарыш, электронды технология салаларында көп қолданылады. Ал біздің ел екі бастан сирек металдарға бай. Мәселен, вольфрамның 2,4 миллион тонна қоры бар. Енді бұл қорда ел кәдесіне қалай жаратамыз? Экономикалық шолушымыз Нұрғанат Қанапия осы сұраққа жауап бермек. Нұрғанат, армысыз? Сіз кезек өзіңізде. Армысыздар. Иә, Қазақстан осы 2 жыл ішінде 2,5 миллион шаршы шақырымнан жерде барлау жұмыстарын жүргізуге тиіс. Енді алдағы уақыт осы туралы айтып берейін кеңірек. Сирек металдар мұнайдың алдын орайтын күн жақын. Сарапшылардың болжамына сүйенсек, алдағы 2-3 жылда литийге әлемдегі сұраныс екі есе өседі. Ал кобальт металы 70%-ға қымбаттауы мүмкін. Сондықтан қазір сирек металдар жаңа дәуірдің мұнайы деп те айтылып жүр.
Мәселен, осмий 187 элементінің 1 граммның биржадағы құны 10 000 доллардан басталады. Ал Калифорния металы одан да қымбат. Ашық дерек көздерінде 1 граммы 4 миллион долларға бағаланған. Өркениет алға басқан сайын металдар бағасы да өсе бермек. Өйткені бұл металдар жоғары технологиялық жабдықтарда кеңінен қолданылады. Сережер элементтерін қазіргі таңда сұраныс өте жоғары. Неге? Өйткені жаңа басында айтқанда жасыл технология бар. Электрлік машиналар, мысалы, токпен жүретін машиналар. Қарапайым бізде қолдағы телефон, iPhone-ның өзінде мысалы шамамен бір 12-17-ге жуық элементтер қолданады екен iPhone-ның өзіне. Сондықтан ол жаңағы сұранысы өте жоғары болғаннан кейін қазіргі таңда әлемдік дамыған мемлекеттерде осы металдарға жарыс өте көп, өте жоғары. Мемлекет басшысы былтырғы жолдауында 2026 жылға қарай 2 миллион шаршы шақырымнан астам аумақты барлау жөнінде тапсырма берді. Бүгінде елде ең маңызды 34 металдың 19 түрі өндіріледі. Ал әлемдегі сұраныс артқан сайын үкімет те бұл тізімді кеңейтуге күш салып отыр. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі ұсынған ақпарат бойынша елде 100-ден астам сирек метал кен орны анықталды. Қазір 2 миллион тоннадан астам вольфрам, 1 миллион тонна молибден мен 227 мың тонна литий барланды. Сонымен қатар жер қойнауында тантал, ниоби, бериллий сынды металдардың мол қоры бар. Әлемдегі литий қоры бойынша Боливия көш бастап тұр. Латын Америкасындағы бұл елде 23 миллион тонна литий бар. Одан кейінгі орындарда Аргентина, Таиланд, Чили мен Аустралия орналасқан. Ал 6-шы орында 5 миллион тонна қормен Қытай еншілейді. Шығыстағы көршіміз жаһандық сирек металдар нарығының басым бөлігін уысында ұстап отыр. Тіпті көмір шахталарынан 17 метал түрін өндіріп келеді. Көрші мемлекет Қытай мемлекеті, оларда шамамен 10-15 жылда тәжірибелері бар. Олар сол сережер элементтерді көмірден бөліп алу тәжірибелері өте жоғары. Олар жаңа бір сәтте олар көмірді де өндіріп келеді, сонымен қатар сережер элементтерді параллельді тұрғысында, яғни бөліп алып отыр. Үкімет 2027 жылға дейінгі барлау жұмыстарына 13 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Бұл қаражатқа 18 кен орнында барлау жұмыстары жүргізіледі. Әзірге ел аумағында сирек металдың висмут, селен, тантал сынды ондаған түрі анықталды. Бұл тізім әлі де ұлғаяды. Себебі биыл тағы 11 учаскедегі барлау жұмыстары аяқталады. Әрпесте сирек метал нарығындағы ахуал бойынша дайындаған ақпарат легі осындай болды. Сөз сіздің өздеріңізге тапсырайын. Рахмет ақпаратыңызға. Экономикалық шолушымыз Нұрқанат Қанапия. Эфирде 24 кезе таңы, біз жаңалықтарымыз ары қарай жалғастырамыз. Биылғы күзде Ақтөбе қаласының тұрақтандыру қоры 8 мың тонна көкөніспен толығады. Бұл қысты күні әлеуметтік тауар бағасын бір қалыпты ұстап тұру үшін жасалған қам. Иә, қазір қоймаларға алқап астан картоп, басқа да көкөніс түрлері жеткізіліп жатыр. Мәселенің аужайын тілшіміз баяндасын. Тұрақтандыру қорына көкөніс өнімдерін жергілікті үш шаруашылық жеткізеді. Солардың бірі Берік Хамитовтың қожалығы. Ол биыл 200 гектар жерге ауыл шаруашылық дақылдарын еккен. Соның ішінде голландиялық тұқымды картопқа басымдық берген. Оның өнімі мол, әрі бұзылмай ұзақ сақталады, дейді фермер. Картофель это семена гала и коломба. Біз картоптың гала және коломба деген тұқымын егеміз. Бұған дейін ерте өсетін коломбоны сатқанбыз. Қазір гала дақылын сатып жатырмыз. Оны жарты жылдан 9 айға дейін сақтауға болады. Сондықтан оған сұраныс көп. Осы күзде қоймаларға 5000 тонна картоп, 1000 тоннадан астам сәбіз бен 40 қабат және 835 тонна пияз әкелінеді. Тұрақтандыру қорын жасақтау үшін азық-түлік тауарын өндірушілермен алдын ала келісім жасалған. Тауар өндірушілермен форвардтық келісімшарт негізінде жұмыс істейміз, яғни бізге қажет тауар ақысының 70%-ын егін егу науқаны алдында төлеп қоямыз. Қаражат өнімді егу мен өсіруге жұмсалады, ал қалған қаржыны тауарды қоймаға жинап қойған кезде аударамыз. Қор үшін жинақталған тауардың сапасын жергілікті билік қадағалайды. Мамандар күзгі жиын терім аяқталғанда қоймаларды аралап шығады. Көкөністерден бөлек тұрақтандыру қоры әлеуметтік маңызы бар тауарлармен қамтылады. Биылғы жылы қаражат бөлінген жоқ, бірақ өткен жылдардан бері 18 мен 23 жылдар аралығында 4,5 миллиард теңге қаражат бөлінді. Қант 599 тонна, гречка 30 тонна шамасында, подсолнечное масло 20 тонна шамасында болу керек. Қазіргі таңда күріш, рис алуының мәселелері қарастырылып жатыр. Тұрақтандыру қорына Қызылордан тоннаға емес, сол жақтан сатып алынады деп жоспарлануда. Қазіргі таңда бірінші партиясы да әкелінген болды. Қазір әлеуметтік дүкендерде қант, жарма өнімдері сияқты тауарлар саудаланып жатыр. Ал картоп, сәбіз, пияз бен қырыққабат қыс айларында нарық бағасынан төмен сатыла бастайды. Мерей Баят, Наталья Салькова, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе 24 кезет.
Биыл Ақмола облысында ауыл аманаты бағдарламасымен 391 жұмыс орны ашылады. Ел қазынасынан 2 миллиардқа жуық теңге бөлініп, 308 ауыл тұрғынына шағын несие беру жоспарланып отыр. Аграрлы аймаққа жұмыс сапарымен барған Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Тамара Дүйсенова жоба қатысушыларымен кездесті. Одан бөлек өңірдегі бірқатар әлеуметтік нысанның жұмысымен танысты. Рет-ретімен аймақтағы әріптесім Абзал Азаматұлы айтып берсін. Вице-премьер алдымен Атбасар қаласына барды. Мұнда Тамара Дүйсенова ауыл аманаты жобасының жүзеге асырылу барысын көріп, кәсіби иелермен кездесті. Мәселен, атбасарлық Аида Мирамова бағдарлама арқылы 8,16 миллион теңге алып наубайхана ашқан. Қазір кәсіпкер нан өнімдерінің 20-ға жуық түрін дайындайды. Жергілікті 16 адамды жұмыспен қамтыды. Все с нуля, абсолютно все с нуля. Мен бәрін осы бағдарлама арқылы басынан бастадым. Яғни, бұған дейін менің мұндай кәсібім болған жоқ. Атбасар сияқты шағын шаһарларда нанның көп түрі дайындала бермейді. Сондықтан өнімге сұраныс та жоғары. Алдағы уақытта кәсібімді кеңейткім келеді. Бағдарламаның тиімділігі сол, небәрі 2,5% үстемемен жеңілдетілген несие беріледі. Вице-премьер Тамара Дүйсенова жобаның негізгі мақсаты ауыл халқының табысын көтеру екенін айтты. Бұл ретте ауыл әкімдеріне ерекше міндет жүктеледі. Себебі жергілікті халыққа мемлекеттік жобаларды жан-жақты насихаттау маңызды. Сондай-ақ кездесу барысында өзге өңірлерден келген кәсіпкерлер тәжірибесімен бөлісті. Премьер-министрдің орынбасары ауыл аманаты бағдарламасының қатысушылары өз өнімін қойған көрменін де тамашалады. Мүмкіндік бар ма екен жұмыс істеуге? Иә, бар. Тамара Дүйсенова облыс орталығындағы әлеуметтік нысандарды да аралады. Дәрігерлермен кездесіп, медицина саласындағы мәселелерді талқылады. Елімізде биыл дәрі-дәрмекті таңбалау жүйесі енгізілген болатын. Көкшетаудағы бірқатар дәріхана осы жаңа жүйе бойынша жұмыс істеуге көшкен. Жалпы мұндай талап заңсыз тауар тасымалдаушылармен күресу үшін қажет. Біз дәрі-дәрмекті таңбалау үшін арнайы қондырғыда сатып алдық. Қажетті бағдарламаға да тіркеліп үлгердік. Бұл біріншіден біз үшін де, тұтынушы үшін де қауіпсіз. Қазір жаңа жүйені жетілдіріп жатырмыз. Аймақтың спорт саласында бірнеше жоба іске асып жатыр. Әсіресе балалар спортын дамытуға күш салу қажет. Жергілікті спорт мектептерінің басшыларымен кездескен вице-премьер осылай деді. Жиында саланы цифрландыру мәселесі талқыланды. Осы орайда жан басына шаққандағы қаржыландыру әдісінің тиімді тұстары айтылды. Бүгін біз облысқа мемлекет басшысының жолдауындағы айтылған мәселелерді түсіндіру үшін және қарастыру үшін келдік. Жалпы денсаулық сақтау саласымен және спорт кешеніндегі мәселелерді қарастырдық. Әсіресе спорт кешенінде өздеріңізге белгілі, жалпы спорттың қандай түрлерімен біз шұғылдануымыз керек. Екіншіден, біздің спорттық инфраструктураны қалай дамытуымыз керек, қаржыландыру мәселесі қалай болу керек, осыны қарастырдық. Еркін форматта өткен кездесуде спорт бөлімдері мен мектеп басшылары Тамара Дүйсеноваға көкейдегі сұрақтарын қойды. Өз кезегінде вице-премьер барлық ұсыныстың үкіметте қаралатынын жеткізді. Сондай-ақ Тамара Дүйсенова жергілікті билік өкілдеріне аймақ экономикасы мен тұрғындардың өмір сапасын көтеру бағытындағы жұмысты жүйелі жүзеге асыруды тапсырды. Ел президентінің халыққа жолдауында айқындап берген басымдықтарын назарға алуды жүктеді. Абзал Азаматұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан 24 кезет. Бір аптада 171532 адам жедел респираторлық вирус жұқтырған. Ал жыл басынан бері 544000 науқас анықталған. Дегенмен былтырға қарағанда 27% аз. Бас аяғы жылына 4-5 миллион қазақстандық осы вирусты жұқтырса, 2000 адам тұмау түйіп ауырады. Бұл жайлы бас санитар Сархат Бейсенова баяндады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректері бойынша болжамға сәйкес алдағы эпидемиялық маусымда тұмаудың үш штамы А, H1N1, А, H3N2 және Б өзекті болады. Олар 2024-25 эпидемиялық маусымға арналған вакцинаға енгізілген. Ағымдағы жылы бюджет қаражатына Ресейде өндірілген Грипол плюс вакцинаның 2,207,000 дозасы сатып алынды. Бұл халқымыздың 11% қамтуға мүмкіндік береді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ұсынған статистика назарға алсақ, маусымдық тұмаудан зардап шеккен науқастардың жыл сайынғы саны шамамен 1 миллиард адамды құрайды. Оның ішінде 3-5 миллион адамда ауыр респираторлық инфекция дамиды. Аталған ұйымның болжамына сәйкес, тұмаудың басқа асқынуларынан болатын өлім санын қамтылмағанда жыл сайын 290000-нан 650000-ға дейін адам тыныс алу жүйесінің бұзылуынан қайтыс болады екен.
Я Динара, статистика осылай дейді. Жалпы елде жағдай қалай, оны біз студия қонағы Қазақстан Республикасы Денсаулық Сақтау Министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының маманы профессор Жұмабек Бекеновтен білетін боламыз. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Енді жаңа біздің алғашқы эфирімізде де айтып өттіңіз ғой, біраз ақпаратты. Жалпы қазір біздің көрермендеріміз көбі жұмыста, офиста отыр, немесе үйінде көріп отыр. Енді осы тұмаудың алдын алу үшін қалай сақтану керек? Бөлмені желдету деген секілді қарапай мәтістер бар ма? Айтсаңыз. Әрине, бұл тұмау немесе жаңағы жедел респираторлық вирустық инфекция дейміз, бұл өте жақын контактте ғана жұғатын аурудың болып жатады. Сондықтан ауыз түкірік арқылы дейміз, ауыз тамшы арқылы. Ауа тамшы арқылы жұғатын ауру болғандықтан, бұның ең жақсы профилактикасы ол адамдарға қатты жақындамауға тырысу. Ол мына жеке гигиенаға байланысты. Көпшілік жерлерде маска кию, сақтанып жүру. Және бөлмелерде мына көпшілік отырған жерде, ұйымдасқан жерлер дейміз ғой, класс болсын, оқу орны болсын, жұмыс орны болсын, ауаны жиі алмастырып отыру, таза ауамен форточка ашу деген сияқты. Және аурудың алғашқы белгілері білген уақытта адам өзі міндетті түрде өзінен басқа адамдарға жұқпас үшін өзін изоляция жасау. Дәрігерді үйге шақырып, әрмен қарай емін жалғастыру керек. Жұманбек мырза, осы уақытқа дейін халықтың қанша пайызы вакцина алып үлгерді? Негізі енді бір ай болды ғой басталғанына. Иә, біздің бас санитарлықтың қаулысына байланысты осы жаңағы маусым дейміз ғой, осы октябрь мен келесі сәуір айының аяғына дейін. Осының алдын ала 42 айында қаулы шыққан болатын. Сол 15-42-тен бүгінге дейін жоспар бойынша 2 миллион 207 доза сатып алынды Қазақстанға. Дәл бүгінгі 7690 адамға егілді. Немесе жоспарланған адамдардың 34% дәл бүгінге екпе алып үлгірді. Енді біздегі осы тұмауға салынып жатқан вакцинаның күші туралы айтсаңыз. Қаншалықты деңгейде? Әлі қандай вакцина ол? Бас санитардың брифингінде айтып өткенде, ол мына Россияның өте тиімді грипп плюс деген вакцинасы. Өздеріңіз білесіздер, біздерде мына гриптің штамдары бар, А, Б, С деген. Соның А мен Б түрі қозғалыста, айналыста жүр. Осы түрлі, осы штамдарымен ауырады. Мына грипп болды, осы штамдарға арналған А түрінің екі штамын, екі түріне, және Б-ға штамына арналған иммунитет адамда пайда болу үшін жасалған. Осы тұмау вирусының осы штамдарына қарсы адамда иммунитет пайда болуына жоспарланған түрде жасалынады. Оның тиімділігі өте жоғары, және осы маусым дейміз ғой, осы көктемге дейін сізді сақтауға ол мүмкіндік береді. Ал енді осы жергілікті бюджет қаражаты есебінен қандай адамдар тегін салынады вакцинаны? Иә, енді мына үкіметтің бюджеттің есебінен арнайы контингент дейді. Ол мына үлкен қарттар үйіндегі адамдар, немесе жетім балалар. Жетім балаларды бағып істейтін жұмыс социалдық мекемелер, және медициналық қызметкерлер, және өзінің ауруына байланысты есепте тұратын балалар мен қарттар қамтылған. Тегін. Иә, енді сөз соңында мынаны айта кетеңізші, қарапайым сұрақ. Осы жалпы біз осы тұмау жұқтырғаннан кейін маскамызды тағып алып, бетпердемізді тағып алып, жұмысқа келіп отыра береміз. Дәріханадан дәрі алып алып, соны қолданып жүре береміз. Бірақ бірден дәрігерге көрінбейміз. Бұл қате пікір ғой негізі. Өкінішке орай асқынуға келеді ғой. Әрине. Өкінішке орай бізде осы ауруды қатты бір елемей, аяғында емделу сол үрдіске айналып кеткен. Сондықтан ол өте қате түсінік. Ол аурудың бұның асқыны өте жоғары. Мынау бронхит, пневмониядан басқа атит дейміз, гайморит дейміз. Одан әрмен қарай мына неврологиялық ауруларға дейін, нервный жүйеге дейін зақымдануы өте үлкен тұмаудың. Сондықтан да сақтану міндетті. Қадірлі көрермен, Жұмабек мырза, екеуіміз жалпы ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деп айтқымыз келеді. Студиямызда қонақта болған Бекенов Жұмабек мырза, Қазақстан Республикасы Денсаулық Сақтау Министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының маманы профессор мырза. Рахмет уақыт тауып келгеніңізге. Жалғастырайық.
Асық ойнасаң, көлік мінесің. Қазір 90 мыңға жуық қазақстандық сақа ұстап, ұлттық ойынымызды ұлықтап жүр. Бұдан бөлек 800-ге жуық жаттықтырушымыз бар. Төрешілердің де қатар артып, кәсіби біліктілігі көтеріліп келеді. Сайыстарда жүйелі ұйымдастырылып жүр. Алда республика күні қарсаңында елішілік турнир өтеді. Онда әр өңірден іріктеліп жатқан 40 мерген өзара мықтыны анықтайды. Оларды ынталандыру үшін бағалы сыйлықтар бар, жүлдеге көлік те тігіледі. Биылғы турнирімізді сол 20 жастан жоғары жасып жатырмыз. Келесі жылда бұл жас деңгейін төмендете бастаймыз. Қазір бізде оргкомитет шешу үстінде, енді ол қаржылай келген кезде енді басы жаңа 10 миллион шамасында болса, ар жағында 5 миллион, содан кейін 3 миллион шамасында сыйлықтар болады. Ол мүмкін мотоцикл болуы мүмкін. Қазір жүлде қорынан жалпы ұйымдастыру комитеті шешіп қарастырып жатыр. Топты ойындарға бөлеміз, ол жерде 4 топ болады, 8 топ болады, қараймыз. Келген қатысушыларға байланысты біз күтіп жатырмыз 40 қатысушы. Яғни мысалы 36 келу мүмкін. Топты ойындарда мықтыларды анықтап, жаңағы топты бірінші орын алғандарды жартылай финал, одан финалды ойындарға қатысамыз. Бұнда бізде жоғары санаттағы ұлттық спорт төрешілері бар, 6 ұлттық спорт төрешілері бар бізде, 10 біздің төрешілеріміз. Динара, қазақ асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар, бәрінен де қой бағып, қозы өсірген озар деп тәмсілдейді. Дегенмен қазір бұл мақал өзгерген секілді. Я достан, асық атсаң да, доп қуғанда жаман болып жатқан жоқ. Осы орайда ұлттық ойындарымызды ұлықтап, төл сайысымызды түлетіп жүрген жан Жомарт Сабыржановты сөзге тартсақ, қайырлы таң. Жомарт Мырза, қош келдіңіз. Жалпы енді бірінші кезекте федерация жұмысы жайлы айтып өтейік. Қазір құрамамызда қанша ел бар, қандай жаңалықтар бар? Енді жалпы өзі асық деген оларға малдың сүйегін байланыстырып тұратын сүйек емес тек қана. Бұл бәленбай ғасырлық тәрбиелік мәні бар сүйек. Өздеріңіз білесіздер, асық ойнаған асығыңыз алшысынан түссін. Қой асығы болса да қолыңа жақса сақа тұт, жасы кіші болса да ақылы асса аға тұт деген сондай тәрбиелік мәні бар сөздер болған. Сақадай сай болайық деген сияқты. Ал енді мынау сұрақтарыңызға келсек, қазір республика көрем. Бұл асықты, асық ойынын 92 жылы алғашқы Қазақстан республикасының чемпионатын өткізген мен Торғай, кейлі Торғай жерінде. Содан міне өзімнің негізге азаматтық борышым деп есептедім осыны. Ұлттық спорттың толып атқан түрлері бар ғой. Енді бұл өзі ол халықтың спорты несі ойыны болған, оны емденеді деген бір кейбір сөз нелер болады енді. Бірақ ол халықтың ойыны ғой. Оның ережесін жазып спорт ретінде аяғына тұрғызуға енді атсалыстым деп өзім ойлаймын. Енді мынау айтайын дегенім жаңағы федерациялар туралы. Енді көп деген қиындықтар болды. Оның енді айту керек. Өйткені ой бала болып кеттің ба, асық ойнап, асық деген спорт па, баланың ойыны деген сияқты. Сондай қиындықтардың бәрін жеңіп, қазір енді міне өздеріңіз көріп асыз, асық ойнаған азбай, асық ойнаған озады деп атырмыз. Неге? Өздеріңіз білесіздер, таңертеңнен кешке дейін міне немерелеріміз, балаларымыз бір нүктеге қарап, көздері телміріп, көздерінің ауруға ұшырап жатыр. Еттері дамай, мышцалары жаңағы. Сондықтан сондай енді пайдалары бар. Қазір жаңағы сұрағымызға келейік. 20 өңірдің 18 облыста федерация ашылды. Оның бәрін өзіміз осы қолымызбен ашқандай болдық. Қазір мінекей 90 мыңнан аста спортшы айналысады Қазақстан көлемінде, 1199 бапкеріміз бар. Асық ойнаған қазір азып атқан жоқ, озып атыр енді. Кеше ғана көшпенділер ойынын өткіздік, енді оған бөлекше тоқталайық. Ол көп әңгіме біраз. Енді Жомарт мырза, енді бізде уақыт аз ғой. Жалпы республикалық турнир өтеді. Мына алдыңызда тұрған асықты бересіз бе? Міне, дәл осы қадірлі көрермен мына асықты ату арқылы бас жүлде автокөлігі ұтып алуға. Қазір жалпы Жомарт мырза байқап қарасақ, ұлттық спортта жүлде қоры едәуір өсті. Да, әрине. Асық ойнаған азар деп енді ешкім айтпайтын секілді. Айтпайды. Кеше ғана 2,5 миллионнан алдық несі көшпенділер ойынында. Қыздар, 4 қыз, 4 ұл 2,5 миллионнан жаңа жүлде қоры болды. Енді сондықтан
қазір жақсы. Ал енді әлемдік аренаға шыға аламыз ба? Шалпы әлемдік аренаға шыққанда біздер мінекі мен өзі осы халықаралық федерация көшпенділер асы ойыны федерациясының вице-президентімін. Біздің президентіміз Олжас Құсбекұлы Мырза депутат, Республика партиясының тең төрағасы. Вот мінекі үлкен мотивация жасайын деп отыр. Ертең осы 25-інде автокөлік қояйын деп отыр. Мындай арқа жарқа қашан болып еді бізде. Мінекі соның бастамасы ұлтжанды азамат. Мен өзім ризашылығымды білдіремін сол азаматқа. Сондықтан. Иә, рахмет аға. Енді мен бір қысқа сұрақ қояйын. Осы асықты бекер сұратқан жоқпыз біз. Жалпы қырғыздардың орды ойыны бар. Иә. Оның қысқаша бір айырмашылығы бар ма осы? Бар. Көрсетсеңіз. Біздер енді біздің ойын деген мына шеңбер күрделі дейді. Біздікі жоқ, қазір айтайын. Біздікі 15 асық пенен, мына сақа менен екі жақтан атады да, екі адам. Міне екі сақа менен. И сосын 8 асықты кім көп бірін шығарып ала, сол ұтады. Сосын қыздардың несі шекем тас дейді, бес тас дейді, бес асық дедік біздер енді. Мен бұны 2017 жылы ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұра ретінде тізімге кіргіздік қой, бар мен как носитель бардым ғой. Сонда біздің сол жаңа шекем тасты айтып кетейін, бес тасты. Француженка, индианкалар керемет ойнайды, таспен ойнаған ғой мысалы. Сондықтан біз халықаралық деңгейге қазір шығып жатырмыз. Кеше ғана көшпенділер ойынында біздерге 14 мемлекеттен қатысты. Біздің ойынға шет мемлекеттерде қызығушылық өте жоғары. Мысалы Испаниямен меморандум отырдық, сондағы біздің қазақ үйі деген қоғамның нелер адамдары бар, солармен арқылы. Мажарлар жақсы ойнайды. Сосын қазір мына Россияның Саха республикасында кеше жүлдегер атанып кетті. Моңғолияда ойнайды, қырғыздар өте қатты ойнайды. Ал енді ордаға тоқталатын болсақ, мен жаңа өзіміздікін айттық қой енді. Ордода 70 асықты 12 метр диаметр шеңбер сызады. Соның ішіне 70 асықты шашады. Соны содан бір-бірлеп орда дейді енді. Орда ғой, орда. Олардікі мынандай немен атпайды олар. Сиырдың топай дейді, сиырдың топай. Жақсы, рахмет. Жомарт мырза, енді бізде уақыт шектеулі, кешірім сұраймыз. Өзіміз отырып, осы эфир біткесін шай ішіп отырып әңгіме айтайық, асық туралы. Қадірлі көрермен, біз ары қарай жалғастырайық осы спорт тақырыбын. Ересектер құрамасы Австриядан, жастар құрамасы Испаниядан ұтылды. Футболдан ұлттық құрама ойыншылары ел үмітін ақтамады. Станислав Черсесов баптайтын жігіттер ұлттық лига аясында кезекті рет есе жіберді. Иә, ал еліміздің жастар құрамасы Еуропа чемпионатына іріктеу аясында сәтсіз өнер көрсетті. Отандық спортқа қатысты осы және өзге де жаңалықтармен әріптесім Аслан Қаженов таныстырады. Аслан, сөз кезегі өзіңізде, енді бір сұрақ қояйықшы жалпы. Осы кеше жаңалықты жеткіздік. Асықтан, ұлттық спортымыздан турнир өтеді. Жалпы бізде жүлде қоры едәуір көбейіп келе жатыр. Автокөлікті келеді деп жатыр. Бұған өзің не айтасың? Жақсы мотивация керек деп ойлаймын. Жақында көшпенділер ойынының қорытындысы бойынша біздің көкпаршыларға, көкпардан финалда Қырғызстан құрамасын ұтқан жігіттерге 12 спортшы бар. Автокөлік табысталды. Мен байқасам, бұл сенің бастамаң. Иә, үш бапкерге автокөлік берді. Сосын Жамбату бойынша қателеспесем, ел намысын қорғап, жаңа 6 жылда жеңіп алған спортшыларға пәтер кілтін табыстады, темір тұлпардың кілтін табыстады. Және мен асық атуға да ерекше көңіл бөлініп отыр екен. Енді мысалы басқа біз олимпиадалық спорт түрлерге үйреніп қалғанбыз ғой. Енді ұлттық спорт түрлерімізге осындай назар болса, одан тек қана ұтамыз, керемет бастама. Енді отандық спортқа қатысты басқа да жаңалықтар бар. Алдағы минуттарда бөлісейін. Қазақстан Австриядан жеңілді. Футболдан УЕФА ұлттар лигасының кезекті матчтары өтті. Қазақстан құрамасы бұл жолы сырт алаңда Австрия аяқ топшыларымен кездескен еді. Линц қаласындағы ойын 4-0 есебімен аяқталды. Бірінші таймда алаңгерлер сапындағы Кристоф Баумгартер гол соқты. Ал екінші таймда Филипп Линхарт, Марсель Забистер және Маттис Зайдл таблодағы нәтижені еселей түсті. Осылайша ресеппен жеңілген жерлестеріміз өз тобының ең соңғы сатысына сырғыды. Қазақстан еншісінде бір ғана ұпай бар. Топ басында 7 ұпаймен Норвегия тұр. Ал Австрия мен Словения құрамалары 4 ұпаймен сәйкесінше 2-ші және 3-ші орындарға жайғасты. Станислав Черчесов баптайтын жігіттер келесі кездесуін 13-ші қазанда өткізеді. Алматы қаласында Словения құрамасын қабылдайды.
Oyun barısında көп қателестік, өз мүмкіндіктерімізді мүлт жібердік. Ал Австрия құрамасы өте жоғары деңгейде ойнап, айқын басымдық танытты. Енді осы матчтан өзімді қорытынды жасап, қателікпен жұмыс істейміз. Ресеппен ұтылсақ та, командада алға ілгерілеушік барын байқадым. Енді Словениямен қарымта матч күтіп тұр. Осы кездесуде жақсы ойын өрнегін көрсетіп, есемізді қайтаруымыз керек. Я Словения құрамасымен бұған дейін сырт алаңда кездестік және матч 3-0 есебімен аяқталды. Жалпы Станислав Чесесов бас бапкер болғалы ұлттық құрамамыз бірде-бір рет жеңіске жеткен жоқ. Әрине, Алматыда болатын матчта жігіттер барын салып, есені қайтаруға тырысады. Бір өкіншісі ұлттық құраманың үздігі Бахтияр Зайнудинов бұл ойынға қатыса алмайды. Өйткені Австрияға қарсы матчта сары қағаз алды. Бұл оның осы турнирдегі екінші ескертуі, сәйкесінше Бахтиярға алдағы матчта сырттай тамашалауға тура келеді. Қалған жігіттерге сәттілік тілейміз. Барыс жеңіске жетті. Елордалық клуб 12 матчқа созылған жеңілістер сериясын үзді. Қазақстандық команда құрлықтық хоккей лигасы аясында өз алаңында Омбы қаласының Авангард командасын қабылдаған болатын. Матчтағы жалғыз шайба бірінші кезеңде соғылды. 15-ші минутта Даниил Апалков мергендігімен көзге түсті. Қалған екі кезеңде командалар өткір шабуылдағанымен таблодағы есеп өзгермеді. Еске салайық, соңғы екі маусымда да сәтсіз өнер көрсеткен Барыс бас бапкерін бірнеше рет ауыстырған болатын. Бұл еш нәтиже бермегендіктен жуырда ғана клубтың бас директоры Борис Иванишев отставкаға кетті. Астаналық команда келесі кездесуін тағы да өз алаңында өткізеді 16 тамыз күні. Бұнда Уфа қаласының Салават Юлаев клубы келуі керек. Әріптестер, эфир уақыт шектеулі екен, сондықтан сөз кезегін өздеріңізге беремін. Рахмет Аслан, спорт жаңалықтарын жеткізген Аслан Қажем. Қадірлі көрермен, әзірге осы эфирде болған Динара Кунафина және Дастан Мырсәлім. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар.